Қазақстанда жеделсатылардың жағдайы мәз емес. Тұрғындар өңірлерде қызмет көрсету мерзімі әлде қашан бітсе де, амалсыздан жиі тоқтап қалатын лифтілерді пайдалануға мәжбүр. Ал елордалықтар болса, жеделсатылар үшін бекітілген абоненттік төлем жүйесіне наразылық білдіріп жатыр. Тағы сағаттап күтетін лифтілерде бар дейді бас шаһар тұрғындары. Бас шаһар тұрғындарының дені лифтілер үшін төленетін жаңа жүйеге наразы. Жуырда кей үйлерде картамен жүру алынып тастап, есесіне абоненттік төлем енгізіліпті. Әйелім 500 теңге, мен 500 теңге. 1000 теңге бізге жетеді оған. А қазір 1480 теңге ол бізге дұрыс емес сияқты. Лучше бізге айына 500 теңге төлеу, чем осылай 1400 теңге 3 айға оны төлегенше. Мен баламен күнделікті 2-3 рет далаға шығамын, кейім жұмысқа барады, қайтады, және де адамды солай жұмысқа барады, қайтады, оған қарағанда бізге тиімді. Елордада бұл жүйеге 15 үй көшкен. Әзірге бұл пилоттық жоба. Сондықтан басқарушы компания өкілдері тұрғындармен қордаланған мәселелерді талқылауға дайынбыз дейді. Біз көптеген тұрғындардың өтінішімен карталық төлем жүйесін алып тастадық. Бұрын сізге біреу қонаққа келгенде, оны көтеру үшін бірінші қабатқа түсу керек болатын. Бұл әрине ыңғайсыз. Ал жедел жәрдем қызмет келгенде мүлдем қиындық туғызады. Сондықтан біз абоненттік төлемді енгіздік. Қазір әлі төленетін нақты сома бекітілген жоқ. Пәтерде қанша адам тұратындығын анықтау қиын. Әлі біраз талқылаулар жүргізіледі. Соңғы кезде көпқабатты тұрғын үйлердегі бас ауыртар, басты проблемаға айналған жедел сатылар мәселесі бұнымен таусылар емес. Уже несколько лет обещают поставить новый лифт. Вот такие вот очереди. Работает только один единственный лифт. Мәселен, эгалитер тұрғын үй кешенінің тұрғындары лифтіне осылай сағаттап күтуге мәжбір. 25 қабатқа адамдарды жалғыз жедел сат апаратты. Өзгелері бұрын үстен шыққан. Ал Павлодарда пәтер иелері апатты жағдайда тұрған лифтілерді өз күштермен алмастырыпты. Тұрғындарға 8 жылға процентсіз қаржы бөлінген. Енді әр пәтер иесі баспанасының аумағына қарай ай сайын тиісті төлем жүргізіп тұрады. Мен қуана келістім, себебі 14-ші қабатта тұрамын. Енді жаңа лифт орнатылды. 8 жыл бойы ай сайын 2600 теңгеден төлеп отырамын. Бұл шарт көңілімнен шықты. Ең бастысы қауіпсіздігіміз қамтылса болғаны. Жобаны жүзеге асыруға жергілікті лифт шаруашылығы ұйымы да атсалысыпты. Тұрғындардың ұсынысымен бір лифтін алмастырдық. Кейін екінші көтергіш орнатамыз. Жобаның құны 20 миллион теңге. Тұрғындар келісім шарттары негізінде төлем жүргізеді. Алдағы уақытта өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасы бойынша тағы 12 лифтті алмастырылады. Жедел сатылар мәселесі Қарағандыда мәз болмай тұр. Қаланың қақ ортасындағы мына 9 қабатты тұрғын үйде 4 подъезд бар, ал лифті тек біреуінде ғана істейді. Жедел сатыларда жөндеу тұрғындардың қалтасын қағады екен. Естуімше арнайы бағдарлама бар, бірақ бізде барлық ақша төлеуге дайын емес. Есептеу үшін белгілі бір сома төлеу керек. Кейін лифтіні жөндеу үшін тағы да ақша беру қажет. Бізде көбі зейнеткерлер, сондықтан көп қаржы шашқылары келмейді. Қарсы тұрған үйде лифт жоқ емес, бар, бірақ подъезд тұрғындары ескі әрі жиістен шығатын жедел сат үшін айына 14300 теңге төлеулер тиіс. Бұл шамамен әр пәтер иесінен 500 теңгені талап етеді. Лифтіні жөндеу бұл сомаға мүлдем кірмейді, тек қана қызмет көрсету құны бар. Жедел сат сынып қалса, оған бөлек ақша жинаймыз. Жуырда моторын ауыстыруға 30000 теңгеден астам қаржы жұмсадық. Сонда қызмет көрсетуге не кіретінін өзіміз де білмейміз. Әйтеуір ақша жинаңдар деген соң жинап береміз. Жалпы облыстағы көпқабатты үйлерде 1341 лифт бар болса, оның 361 істемейді. Ал көбінің қызмет көрсету мерзімі 25 жылдан асқан. Риат Шони, Бекболат Базаров, аймақтардағы тілшілердің көмегімен қорытынды жаңалықтар.